Оңтүстік Қазақстан облысы Сарыағаш ауданында 73 жасқа толған Еламан ақсақал тағы да перзент сүюді мақсат етіп отыр. Жары қайтыс болғаннан кейін үйленген жас әйелі осыдан 3 жыл бұрын шекесі торсықтай Жетпісбай есімді ұл сыйлаған болатын. Бұл күндері 73-ке келген қария бойында күш қуатының барын, Алла қаласа енді 80 байын күтіп отырғанын айтады. Тәуелсіздік алған жылдары ауылға өз қаражатына мектеп салып берген сарыағаштық Еламан Алтаевты тұрғындар екінші Ыбырай Алтынсарин атап кеткен. Мәдениет үйі мен кітапхана тұрғызып, ауыл балаларына оқулық сыйлаған әрі білдей бір шаруашылықты дөңгелетіп отырғанда осы кісі. Күш қуатының мықтылығы болар, 70-сінде жұбайы шекесі торсықтай ұл сыйлаған. Мамырбек, Қабылбек, Жетпісбай. Енді бұда Құдайдың бергені ғой енді. Ерлі зайыпты болғаннан кейін денің сау болса, балдарды дүниеге әкеле беру керек. Алла бұйырса, бұның да бір жалғасы болып қалар. Ақсақалдың қайтыс болған бәйбішесінен 5, кейінгі жұбайы Елмирадан 3 баласы бар. Бұл күндері 29 немере, 5 шөбере сүйіп отыр. Жетпісбаймен тоқтап қалмай, 80 байытта өмірге алып келсек деген ойлары бар екендерін айтады. Бұл кісінің көбінесе жүргені, көпшілікпен араласқаны, мүмкін осындай денсаулығына да пайдалы ол. Бізге әзілдеп күледі ғой қайындарымыз. Женше қашан 80 бай болады деп. Үстіп жүре берсе, денсаулығы жақсы болса. О да болар. Еламан Алтаев мал шаруашылығында өркендетіп отыр. Үнемі ағарған ішіп денсаулығын күтеді. Қазір бір шаңырақ астында барлығы да тату тәтті өмір сүріп келеді. 300 адамға арнап мешіт тұрғызған шоқтығы биік отағасы бос жатқан жерге саябақ салуды жоспарлап жүргенін айтып қалды. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31 арна, Оңтүстік Қазақстан облысы.